Так, мінекей, міне, бәлішті істеп қойдым. Енді мен ана мысықты ұстап аламын. Ха-ха-ха, мына жерге қойып қояйын. О, мынау маған ба? Мәссаған. Ей, тоқта, мынау бәліш қой. Мәссаған, күшті ғой мынау деген. Түрі қандай керемет. Че-то подозрительно. Мәссаған, барайыншы мен тезірек. Барайыншы. Оу, мәссаған, мына тұзақты кім құрып қойған? Мә, енді мына жерден қалай шығам басым? Ха-ха, енді сен мына жерден шыға алмайсың. Ай, шықпаған несі, мен мысықпын ғой, ой, жарайды. Мына жерде не болып жатыр өзі? Оу, мәссаған. Әй, сендер осы жерде қалыңдар енді, түсіндіңдер ма? Әй, сен, жасыл киген мысық, енді осы жерде мәңгі бақи шірейтін боласың. Түсіндің ба? Енді сен мына жерде өмір бақи шірейтін боласың. Ей, тоқта, тоқта, қандай мысық, ей, тоқта. Оу, мәссаған, мына есік ашық қой. Ей, бұл жердің кілті қайда кеткен? Сәлем, сенің атың Гарфилд емес пе? Мен сені мультиктен көрдім ғой. Оу, сен мұнда қалай келдің? Е, білмеймін, сол қалай келдім бар ғой. Өзің қалай келдің? Мен дейтін анау бәлішті жеп жатқам, сөйтіп үстімнен тұзақ құрып қойыпты. Той бір. Оу, мәссаған, қиын болыпты, ема. Енді, мәссаған, қалай қашып құтылсақ болады? Мә, тоқташы, ана кілтті қарашы, ё-моё. Мә, мына кілт дейтін прям зор ғой, е. Мә, саған, ана мысық қаяққа кетіп қалды, ё-моё. Ей, Нұрасыл! Ау. Ей, мына жақта сен де тұрсың ба, не? Иә, сені де қамап қойды ма? Мені де қамап қойды ғой, ё-моё. Не істейміз енді? Мә, енді не істейміз, тоқта. Біз, по идее ше, енді мына мысық кілт алып кетіп қалды, иә, сыртта күтемін деді. Мә, мына жақта бір-ақ кілт болды, оны мысалға кетіп қалды. Біз аңқау болып отқан кезде, енді біз мына жақтан енді кезеңдерде қашуымыз керек болады ғой, в общем. Жаңағы апай бүйтті ғой, неғып менің бургерімді жеп қойдыңдар деп. Е, қамап ұрсып қойды. Берді ғой жаңа әлі. Сенде де сондай болды ма, не? Иә, мені де Е, қамап қойды бізді ғой. по идее мысық қылып қамап қойды мына жерге Иә. бар ғой. Иә, типа, иә. Мысық қылып қамап қойды бар ғой. Осы жерден қашу керек енді, қашамыз Иә. а? Иә. Жүрші, Кеттік ғой. қашайықшы. Мына жақта кілт бар ма өзі? Қалай? Бар, бар, бар. Ә, Бар нет сияқты. спасения, мына жақта құтқаратын жер жоқ дейді. Так, Бар, мынау кілт. пропустить уверен Кілт жоқ. бар, кілт бар. Уровень дейді, жоқ. Кілт қаяқта? Кілт бар. Енді, Нұрасыл, қаяқтан шығамыз, қалай шығамыз енді, айтшы. Так, мына жақта кілт. Ә, кілт тұр екен ғой, міне. А, кілт таптым мен, кілт жоқ деп ойлап отырсам. Кілт бар ғой, не үшін жоқ деп А, сен отырсың? қаяқтасың қазір? Міне, келе жатырмын, міне. А, сол кілтті алшы тез. Мен алдым. Мә, саған. Тоқта. Аха. Мә, тоқта, мына жерді қарасай. О, не дейді? Кілтті, есікті аш. Ё-моё, ұйықтап жатыр мынау апа. Шш, ұйықтап жатыр, тыныш, тыныш, Тыныш. Тыныш. Тыныш, тыныш. Жатсың ба сен? Қазір не, есік жаққа бара жатырмын. Давай, келе бер, мен кете берейінші, ё-моё, мынау. Ұйықтап қалмаса болды енді, так. Мына жаққа Мә, мынандай киюге. тышқан, мынандай тышқан мысықтарға арналған нелер ұстап қойыпты ғой. Йо, иә, иә. Мә, саған, көрдің ба? Иә, келе жатырмын, міне. Иә, Тш, Ұйықтап болды, жатыр. тыныш, тыныш, тыныш. Мен әрмен қарай өтіп жатырмын мынандай. Қақпандар бар ма? Иә, қақпандар бар. Ойбай, ойбай, ойбай. Тыныш, тыныш, тыныш. Ойбай, ойбай, ойбай. Так. У. Мына жақта не, пицца ма, не шашылып жатыр? Мә, саған, келесіге өтуім керек. Мә, саған. Қақтасың, Мен уже армысың? Жоғары қарай кетіп қалдым, сен қаяқтасың? Мхм, қақпандардан өтіп жатырмын, міне. Өтіп жатсың ба? Иә. Болды, өте бер, өте бер. Так, қаяқта келе жатсың сен? Мына қақпандарды өтіп, саған, сен жаққа бара жатырмын. Мен жаққа келе жатсың ба? Иә, қазір. Так, келе бер онда, иә. Достар, не Лайк басып, тіркеліп отырыңыздар, Иә, ё-моё. Тіркеліп отырыңыздар. Ё-моё. Бізді қамап қойған ғой кәдімгідей. О, келдің, Қинап. Расул. Иә. Болды, кеттік енді әрмен қарай. Иә, Мен әрмен артымнан қарай. жүріп отыршы, ё-моё. Қалып кетпеші әйтеуір. Қорқынышты ғой мына жер. Тез тез өтіп Иә. кетейік. Иә, так, так, так. Так, енді мына жерден бар ғой, мынандай қақпандарға тағы да тиіп қалмау керек екен. Келесі комнатаға. Ойбай, ай! Иә, иә, иә. Ойбай, мен құлап кеттім, ё-моё. Давай, қайтадан Құламадым. өтейінші мен. Ей. Так, келесі комнатаға өт. Андай полда лава бар ғой, типа сол сияқты ана полға бүйтіп тиіп кетпеу керек андай тышқанның нелеріне. Аха, так. Так, мына жақта терезе ашылып тұр. Ей, тұташ, стрелка мына жаққа деп тұр. Мәссаған. Или мына жаққа жүру керек па? Мә, Нұрасыл, бол, тез кеттік. Аха. Тез тез жүр енді, ё-моё. Тез тез өтші әйтеуір. Келе жатырмын. Келе жатырсың ба? Иә. Абайлап кел, мен терезе жаққа кеттім мен. Так, ойбай, жерге түсіп кеттім. Ха-ха, ұсталмайды деп ойладың ба? Енді мен саған жіп лақтырып ұстап аламын, түсіндің бе, а? Мә, Үшін мен қашып терезеден бара көріп жатсың қойдым, деп мынаны па? қарашы. Е, мен қалай не істеймін? Мәссаған, маған жіптер атып жатыр, ема. Мен қалай өтемін? Мә, маған жіптер атып жатыр. Андай бургерді ала салайын. Ойбай, жіптер атып жатыр, мәссаған. Ойбай, өтіп кетейін, өтіп кетейін. Ема, қаяқтасың? о, мысық тұр ғой мына жерде. О, сәлем, Али. Так, енді мына жерден, көшеден абайла. Машиналар өте көп. Өтуді ұмытып кетпе, түсіндің бе? Мәссаған, бұл жерде өте көп машиналар бар. А, машиналар, а, түсінікті. Маған қара, мен құсап өтесің. Ойбай, машиналар. Ей, абайла, Гарфилд, ё-моё. Өтіп кетпеші, абайлашы, қағылып кетпеші әйтеуір. Аха, жарайды. Так, енді осы жерден бүйтіп өтесің, ана жерге дейін өтуің керек, түсіндің бе? Е, Гарфилд, осылай осылай түсінікті екен ғой. Нұрасыл, келатсың ба сен? Қазір келе жатырмын. Болды, келе берші. Мен әрмен қарай өте берейін. Ойбай, мәссаған, мына жақтан көп адамдар өтіп кетіп жатыр. Жүре берсе, короче. Так, мәссаған, мына жақта бүйтіп өтейін. Мә, машиналар көп қой мына жерде. Ем, ойбай, қағып кетті мені. Ема, давай, өтіп кетейінші дұрыстап. Так, жүреміз. Мә, қағып кетпесе болды енді. Ойбай, опа, опана, о, өттім, мәссаған. Давай, так, енді мындай төбелерге шығуым керек. Мә, Нұрасыл, қаяқта жүрсің сен? Мына жақта қиын болып жатыр ғой маған. Қиын болып жатыр ма? Қиын? Иә. Қиын болып жатыр ма? Иә, қиын болып жатыр өте. Так, абайлап өт енді, ё-моё. Келе жатырмын. Мәссаған, келе жатсың ба? Иә, сен қаяқта тұрсың? Мә, мен ба? Мына жақта уже күтіп тұрмын сені. Қаяқта жүрсің сен? Мә, Нұрасыл, келдің ба әйтеуір дегенде? Мә, күте күте сарғайып кеттік қой. Тез тез болшы, ё-моё. Так. Иә. Өтеміз, өтеміз. Қаяқтасың? Өтеміз. Жоғарыдамын, жоғарыдамын. Сен жоғары қарай шыға бер. А. Так. Келе жатырмын. Опа, мәссаған, Гарфилдтың, мәссаған, әлем дейтін базар жоқ қой прям, ема. Дәу, Ойбай, ма? қалып кеттім ғой, ё-моё, дәу дейтін прям. Сен әлі астыда жүрсің ба, Нұрасыл? Тез тез болсайшы, ё-моё. Так, Келе жатырмын. опа, опа, мен өтіп жатырмын, Ана өтіп жатырмын. жаққа кету керек па, төбеге? Иә. Ағашпен? Төбеге қарай, мына ағаштарға секіріп секіріп. О, мәссаған, қиын екен, иә, Нұрасыл, иә? Иә. Мә, өте қиын ғой, ё. Қиын деп, қашып кетпесін деп істеп қойған ғой. Сол ғой, мына жақта, ема. Так. Иә. Енді әрмен қарай секіріп, мына жақпен жүреміз. О, мына жақта Гарфилд мені күтіп отыр екен ғой. Гарфилд, че там, өттім ғой мен. Секіру керек екен. Мәссаған, Гарфилд, өттім ғой мен. Мәссаған, Гарфилд қаяққа кетіп қалды? Ё-моё, мен қазір артынан барып тез тез қуып жетіп алайыншы, ё-моё. Мәссаған, мына қирап тұрған жерлер сынып жатыр ғой, прикинь, ема. Давай, кетіп, өтіп кетейін. Опа, опа, отключить ету керек, өшіру керек. Ема, тоқтың бәрін өшірдім. Так, тоқтың бәрін өшті. Енді мен мынадан секіремін, ана тоқтың үстіме смело жүріп өтесің да, короче, достарша. Так, енді мына тоқтар бірақ өшпепті. Мәссаған, ой, тоқ ұрып қалды ғой мені. Мә, Нұрасыл, қаяқта жүрсің? Маған көмек керек болып жатыр. Әлі шыға алмай жатсың ба анау бұрышта? Ой, Нұрасыл, қашан, қашан келесің? Мәссаған, әлі өте алмай жатырсың ғой сен деген. Нұрасыл, қаяқтасың? Тез тез болшы. Иә, мен біреу ұрлап кетті. Ұрлап кетті? Иә. Қумаш, Нұрасыл, қандай ұрлаған? Шынымен айтамын, ұрлап кетті. Йо, достар, Нұрасыл біреу ұрлап кетті ма, не? Иә. Мен қазір астыға түсіп көрейінші, ема. Ойбай, мен астыға түсе алмайды да екенмін ғой, ё-моё. Қалай келесің сен енді? Келе алмайтын шығармын енді. Не, өзің жалғастыра бересің ба, не істеймін енді? Мә, Нұрасыл, қаяқтасың? Нұрасыл, ей, Нұрасыл. Мә, достар, Нұрасылды ұрлап кетті. Мен оны енді құтқаруым керек, тез тез өту керек енді мына жерден. Ема, өтейін да мен, достар, ана жақтан барып құтқарып алайыншы тез тез. Ё-моё, өтеміз, өтеміз, достар. Опа, мә, Нұрасыл қалай жоғалып кетті, мен түсінбедім. Айбай, мені де ұшырып жіберді. Ойбай ай, мені ұшырып жүргені қалай кетті, ема, достар. Так, мына жақта кішкене тұра тұрайын да, короче. Анау тұрған шарик келем дегенше бар ғой. Так, мына шарик келем дегенше өтіп кетсін, өтіп кетсін, өтіп кетсін. О, міне, өтті. Енді шарик келем дегенше тез тез секіруіміз керек. Опа, опа. Так, келесі точкаға келдім мен, достар, ё-моё. Так, анау өтіп кетсін, өтіп кет, өтіп кет, өтіп кет. Боша, боша. Так, өтті. Енді мына жақтан секіреміз и секіреміз, секіреміз. Мына жақта тыға тұрамыз, тыға тұрамыз, тыға тұрамыз. Анау кезін, мәссаған, ана жерде жүріп жүріп ары бері күте тұрайыншы. Ё-моё, мен құласам, қазір ана жақтан бәрінен жүріп шығуым керек па, ема. Опа, мәссаған, Нұрасыл неғып ұрлап кетті екен, ё-моё. Так, мына жаққа келдім. Мәссаған, енді бізге әрмен қарай жүрудің қажеті жоқ, мына жақтан бүйтіп жүруіміз керек. О, Гарфилд, как ты, аман есен ба? Бір мяу, енді сен мына жерден өтуің керек. Анау тұрған үйді көрдің бе? Иә, көрдім. Енді сен оған өтіп, әрмен қарай, түсінікті ме? Өтуің керек. Анау тұрған не бар ғой, злодей. Аха, содан өтуің керек. Түсіндің ғой, иә? Түсінікті деген ойдамын. Мә, қаяққа кетіп қалдың, ей, Гарфилд? Ё-моё, ана Гарфилд түсіндірді да, түсіндірді да, и жоқ болып кеткені ше, ема. Ей, сен, бері кел деймін. Бері кел тезір маған, сен маған мысықсың деді. Сен мысықсың, түсіндің бе? Ей, мен мысық емеспін ғой, жынды ма? Жоқ, мен ұстама, ей, мен ұстауға болмайды, мен адаммын ғой кәдімгі. Тез тез өтіп кетейінші, ё-моё. Так, опа. Әй, сен, мен сені ұстап алам деймін мен саған. Әй, түсіндің бе, не? Мәссаған, мен ұстап аламын деймін ма? Қалай ұстайды мені, ё-моё? Мына жақтан қалай өтсем болады? Так, ана, ойбай, қақпанға түсіп қалдым ғой. Так, ана жерден мен қалай өтемін, мен соны түсінбей жатырмын, достар. Мәссаған, оп, опа, мен келдім мына жерге. Ойбай, қақпанға құлап қалып жатырмын мен, достар, қайта қайта ема. Давай, оп. Оу, мәссаған, құлап қалып жатырмын ғой мен қайта қайта, достар. Бұл қалай болғаны, бұл болғаны, достар? Мәссаған. Так, мәссаған, қалай өтсем болады екен? Маған бірінші жоспар керек. Ана жақта бір нелер жоқ па екен? Мәссаған, мен түсінбей жатырмын бар ғой. Бір андай болады ғой, бір сондай ондай нелер жоқ па екен, бір көпірлер? Тағы да бір өтіп көрейінші. Мәссаған, мен өтуім керек ше негізінде. Опа и опа, опа, келдім. И мынаны өшіремін, мынаны бүйтеміз, бүйтеміз. Мына жақтан құласам қалай болады? Мәссаған, құласам болмай қалды, достар, ё-моё. Мына жақтан бүйтіп секіру керек екен ғой. А, достар, түсінікті. Ой, ойбу, тағы да қақпанға ілігіп қалып жатырмын мен, достар, қайта қайта, ё-моё. Тіркеліп, лайк басып кетіңіздерші. Мен дейтін қақпанға қайта қайта ілігіп жатырмын ғой. Ой, қайта қайта қақпанға ілігіп жатқаным несі? Опа, опа дейміз. Так, тағы да опа, опа деп секіреміз дағыны. И оп, о, о, мәссаған, достар, бізге берілген уақыт аяқталып қалыпты ғой. Ендеше, достар, бізге берілген уақыт аяқталды. Если видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарий жазамыз, достар. Ал ендеше, достар, біз бұл бөлімде осы жаққа дейін келдік. Мәссаған, Нұрасылды, мә, ұрлап кетті ғой, ё-моё. Келесі бөлімде міндетті түрде көріңіздер, мен Нұрасылды міндетті түрде құтқаратын боламын. Нұрасыл, күт мені.